Исан Мусыз Турдан Тур эфирде Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бадырдинова бүгін программада. Эгер жиянында шартлый да шартлый. Республика Татарстан в готовность были приведены опорные пункты пожаротушения. Удмуртия чигиндеги яңын Татарстан ауларына куркыныш тудырама. Инсынлы яңалық білен Гүзел Әлімова. Сибіп түгіл сиптіріп, Қазан Арена футбол стадионы янында ширемні яңаша отырталар. Мені кіші негедер ширем бұйыларды бұйылылар, әмі ол ширем бе ауты үлбірді. Ширем шешу сірлеріне Феризе Мәжитов түшінді. Футбол бойынша дүния чемпионаты алдынан юллар қойшен әзір болашақ. У нас обязательно закончить работы до 1 июня. Эш барышы білен Нияз Рахман танышып қайтты. Татарстанда экологлар сулықларны тексерге шықты. В навигационный период проводится отбор на катере. Нәтижелер турында тулырақ Руслан. Татарстан шигінде үк шортлаулар Утмуртина Бугачев бестесі тересінде қобат снарядлар суғыш керек ерақлары шортлы әлікігі қарби чәс территориясындегі қыры үләнгі ұтқапқан. Әтрақ пункта қадар бараты километр ярым ора. 2000 ләп кіші эвакуацияленген 20 гектар жеріні ялқын білі. Тағын енді шаралар көргендер хам Татарстанға құрқынышы анамайма. Бұл хақты алдағы репортажды. Как лето вот происходит? Кошмар. Все. Шартлау тауышы кішілер егірші, болылар қышқырыша. Бірінші видеоларыны шул тиреде ешеушілер социал шілтерге қоя. Бұ Татарстан шегінде өк, Утмуртияның Пугачев бестесі тересінде әлік хәрби склад болған, ол ябық территория, енесі анда қыры үләнге ұт қапқан нәтижеде жерде қолған қырал шартлы дейлер. Прямо так, дом тряхануло. И сілкініп-сілкініп қоя, қорқыта, юғыса әлекеге қарбетчас территориясынан құралларына шығарып та бітіргенлер дегенлер еді. Бара бір шартлай. Пугачев бестесінде ешеушілеріне эвакуацияларға тұтынғанлар интернет басмаларда шундай хабар торалды, шынки бестеге қадар километр ярым ғына. Яңынны сүндіру үшін самолет жәліп етілген қойнар линия үшлі, Утмуртиядан Татарстанға ирақ түгіл шектеш орнашқан әгіржеде халлеріне шығырек район жетекшілігіне шықтық. У нас в районе абсолютно спокойная ситуация. Бізді районда барсы датыны шортлаулар ишетілмей, түтінді көрінмей башлады. Енді біз юғары дәрежеде әзірлік иғлан еттік. Ол иртеге қадар соқына эвакуациялар йоқ. Қадәти режимда ішлейбіз. Олай бұлай бұла қолса, Шаллы, Түбенкама, Алабұғадағы трек пункттларынан да файдаланашақлар. Оларын әзірлегенлер. В рамках межведомственного взаимодействия в Удмуртскую республику была направлена. Ведомствора хизметтешлік қысаларында Удмуртияға әгіршеден 101-ші яңғын сөндіру құтқару отряды жіберілді. Олар Пугачев бестесінен 3 километр ярықтықта орнашқан тұрақ пунктында патрулі кетелер. Хазір әгірші хам республика халқына бірнінде қорқынышта янамай. Сыңырақ Утмуртия башлығы Александр Бричаловта қойбір ашықлықлар кірте, социал шілтерде язған барсы да контрол деді. Оны хабарына қорағанда қорқынышсызлығы үшін бары қарби шахаршықныңына эвакуация лейлер. Йокын тире трасыда харекет тұқтатылған, машиналарыны жібермейлер. Урында штаб ұйыштырылған Россия ғадеттен тіш қалер министрлығы мәғылметтері бойынша яңғын урында 28 техника, 70 яңғын сүндіруші ішлей. Есігізге тішіребіз, бұ Утмуртияда біріншігіне шартлау түгіл, шундай хәл 2011 жылда да болған еді. Әгіржедегі 370 жертінің терезелері ватыла, екі республикада езілеген кіші 3000 ләп бина зыян көре. Ол шақта Утмуртия білен шектеш әгірже район ауылларына халықны эвакуация лейлер. 2005-те де харби чәс территориясында қыры үлән янған. Хазір исе ғадеттен тыш хәлләр министрлығы кішілерге қорқыныш янамай, барсы да контроль деп білдірә. Гүзел Әлімова, Лейсан Сабирова, Александр Матросов, Игорь Романов, Яңа Ешіл үзәнің тарихи үрішінде де қобат янғын Палукамыш кемек районындағы юртта фатир янды. Бұ мәдәни мирас объекті деп санала. Узған ел май ойында көрші тузған тұрақтада янғын шыққан еді. Ол вақыт тамында ешеушілер мақсус үттірттілер деп білдірді. Бұ елі янғын шығының нен диверсиялерін отылар хәм вәғдай тілген реновацияны қойшан күтәрге. Ойзат Шаймарданов. Звонок Саша Тетчура горите. Яңған фатирдан аны оғаш стена ғына ойырған, енешедегі терезелерден қойы түтін шығып тұрған. Страшно, конечно. Қорқыныш болды, Аллаға шүкір, ұт біздің ертқа жетмеді. Сообщение о пожаре поступило от очевидцев. Яңған турында хабар ертеңгі 6 толып 52 минутта келді. 4 минут ішінде біз уақиға орында едік.
Фатир тулысынча яны біткен. Янгыннан ишек, басқыч хам, шардақ та зиян көрген. Кишелерні исе уақытында шығарғанлар. Янгынның түп сәбәбі етіп, электр жиһазы монтажлауда қағидаларының бұзылуын атылар. Сонра газ қазаны шартауы турында да айттылар. Там квартиранты, молодые парень с девушкой. Онда фатирны арендалап, егіт білен қыз ешеген көршісі сілеуінше жылту қазаны шартлаған. Олар шул тауышқа уянған, ісілеріне янған шыбықлар түшкен. Хазір береді ғасшылар ішлі. Энгіліс орамындағы 12-ші үрт мәдәни мирас объекті саналамында шындай тауған 7 үрт мақсус статуста. Бойында бірінші яңғынғына түгіл, ұзған елдің 17-ші майында Яшыл өзәннің Палу-Камушки микрорайонында 2 үртті 2-ші қот яңған еді. Ол уақыттағы яңғын 1000 квадрат метр майданынан артып кеткен. Ну, процент 90, я верен, что поджог был. 90% шаныш білен айтам, бұ ертларыны яндырырға тіләділер, шынки яндығын болған ертлардан халықны олдан шығарғаннар еді. Икі елілік Яшыл өзәнің әлігі тарихи үлішін тұрғызырға деген қарар қабыл еткеннар еді, нақ шушы орында шәхәріні түзей башлағаннар бейд. Құйы орман ортасында бірінші ертлар 19-ші ғасырда барлыққа келе, олар ертлаш таштан һәм ағаштан түзілі. Қазір 20 ертіні тұзған тұрақ деп таныдылар, шыларының 5-сінен халықны шығардылар. Бірінші линияда реконструкция күтелер. Первая линия у нас программа переселения граждан с аварийного жилищного фонда не включена. Йортларны реконструкция лечеклер. Бірінші линиядағы йортлар авария халіндегі тұрақтан көшіру программасына кірмеді. Онда кішілер еші іш башлану білен оларға уақытлыша еші орны тәғдім етілешек. Яшырысын хакиметінде әйтулерінше реконструкция еші енді бұйылға планаштырылған қазір түп сұрау проектіні келіштіру хәм оңа оқша табу. Яшыл өзеннен Ойзар Шаймарданов, Анна Городнова, Андрей Сентальцев, Яңағы Сырқыналы. Газону 4 миллиар жирны ешілге бойылар футбол бойынша дүния чемпионатын қаулы итерге әзірленуші Қазан Арена стадионы тересін Йосалма ешіләндіру турында интернетта имеш-мемешлер торалды. Бақсаң, бұ алдау түгіл технологиясы шунды икен. Гектарлаған майданда газоны яңашы ұсыл білен ұтырталар. Оның осылы неден ғибарет болуын Фәйрүз Әмәжиті ашықлады. Қоп қора жер күз ашып гимғанчы ем ешіл түске кіре. Шланқтан бұяу түгіл әмақсыз қотнашма септірелер. Составы шоқ дейбой. Мульча. Утрата тұрған смесінде. Бұнсы ұрлық, хәм мұнда ашыланма білен гидрогель. Әлене тирені ешіліндірінің бұл ингтис хәм ұшсыз ұсылу дейгітлер. Олаға Қазан Арена тиресіндегі 7 гектар майданыны бір атна ішінде ешіліндіру бұрушы құйылған. Традицион юл білен ұтыртқанда ұзақ қосызыла дейлер. Бұл жинілерек деген мұның бәйесі де ұшсыз ұрақ шыға. Рәушінде су біленде шешілі болып шыған, оның шыған көре шығу дәрежесі де орта. Әліге қотнашма составында озық түлік бұяуы құшылған. Ол ұрлықның бор жергері тегіз етіп етуын көру үшін керек. Ширен бұйыларды бұйылылар, әмі ол ширен бұяуы түгіл бірді. Қолықның шулай ойлауы ғажап түгіл. Біздің тұрмышта түрлі мисалар бар бейд. Әйті Герославалының Шинник стадионы футбол қырына боқташ себіп оны ешілге бұяғанар еді. Владивостокта есе Владимир Путин келішке асфальтны да бұяп қойдылар. Татарстан ұшырағында олдашмайлар. Үш күн әлік әлігі майданда ем ешіл түсте болған. Мұнда ширемні ұтыртқанлар енді. Сұл сепкеш мені өзіңіз көріп тұрасыз бүгін ол оқ түске кірген. Барысыза план бойынша барса, 2 атмадан бұл қыр ем ешіл ширем білен қапланашақ. Фәрізе Мәжитова, Марат Сәйдгәрәев, Яңағы Сыр каналы. Сіз Татарстан хабарлары тапшыруының тіп шығарылышын қорайсыз солдағы минутларда. Футбол бойынша дүния чемпионаты кубогы Қазанға келе. Көрерге тілерек. Бұл кубокны. Мүмкін болса. Кубокны қайда яқыннан көріп болашақ. Бұлар хақында Ильдар Сафиуллин. Мобиль робототехника бойынша имтихан. Им выдается задание в день начала экзамена. Қазан элемтотехникумы шығарылыш оқушыларына не үшін істеме сертификат беріле. Шулпан Қасымова білішті. Бүгін Рүстем Минханов Спас районында болды. Мен Семер Шаймиев білен бірлікте Бұлғарда түзілуші объектларыны қорай. Шылайық береді Савқа бастырылушы Қылғали Кунахана комплексінде барған ішілер біленді тоныштылар. Файе мұйша түзілішінде қорайлар Кунахананың Йорбуи проекті біленді тонышалар. Онда амфитеатр, бассейн, ял зонасы болдырылашақ. Қылғали Кунаханасы енді 90%-қа әзір береді. Қазір бизәліш һәм керей үні түзіклендіру ішілері дәуам етеді. Теннис корты, велосипед юллары, балалар ойын майданшықлары болдырылашақ. Ришвәтчілік қойсы тормақта шеше ғата бүгін бұқақта Қазан Кремлінді коррупцияға қоршы күрәш комиссиясының еллік ұтырышында президент қажет кірділер. Узған елін республика бойынша 800-ден ортық ришвәтчілік білен бәйлі жинайет қылына. Олар сәлеметлік сақлау білім беру жерішлері білен бәйлі. Кімлерінің қолы жеңіл оқшы айрата? Нияз Рахман. Недостатки в работе выявлены на всех объектах, где проводился мониторинг. Но особенно это касается республиканских министерств.
Ришвачилик белән көрәш идарәсе коррупция чалымы булган өлкәләрне фаш итә карар исемлек башында сәламәтлек саклау министрлыгы һәм аның элеккеге башлыгы балык башыннан шериди Марс Бадретдинов. Здесь бывший министр длительное время находился в состоянии конфликта интересов. Биредә элеккеге министр озак вакыт дәвамында конфликт мәнфәгатьләре халәтендә була. Ул медицина университеты кафедрасын җитәкли һәм министр вазифаларын башкара. Ә бу аның эшләүенә зур зыян сала. Моннан тыш ул кафедрага министрлыктан үз хезмәткәрләрен эшкә алган. 2015 елда медицина университеты студентлар кабул итү өчен конкурс булдыра. Анда исә баллары түбән булган студентлар да укырга алына. Айрым медицина учреждениеларында дәгъвалар шактый диләр чыгышта. Түбән Кама районы үзәк хастаханәсе халыкка медицина күзәтүен законнарны бузып үткәрә. 2016 елда аны 11 мең кеше уза, ләкин бу саннар арттырылып язылган булып чыга. Самые абсурдные стали приписки фактов обследования мужчин гинекологам и маммологических УЗИ. Иң абсурд булганы иратларның гинеколог һәм маммологта күзәтү узулары. Комиссионда кешеләр саны 930 булганны ачыклый. Түрәләр үз мәнфәгатьләрен кайгырта һәм мөлкәте хакында дөрес мәгълүмат бирми. Узган ел зур урында эшләүче 9 кеше шулай ялгыша, араларында премьер-министр урынбасары да бар. Прошлый год было наказано 9 лиц, замещающих госдолжности. Это на уровне министров, вице-премьеров. Считаю, что в основном 90% это ошибки из-за невнимательности или из-за неумения, профессионально надо все это заполнять. Вот конфликт интересов, там, родственники, там, сын или это. Но жизнь есть и жизнь, республика не такая большая. Районнарга да дәгъвалар юк түгел, айрыча Балтач, Балык бистәсе һәм Тукай районнарына сораулар күп. В отношении бывшего руководителя исполкома Тюлетинского района. Элекке Тиләче районы башкарма комитеты рәисенә карата прокуратура тиешле материаллар булдыра. Анда җитәкче үзе фирмалар булдырып, эшкә үз туганнарын ала, бәяләр дә югары була. Бөтен район белән тик, берәү дә сүз әйтмәй. Узган ел Татарстанда ришвачилеккә бәйле 800-дән артык эш кузгатыла, нәтиҗәдә 72 кеше хөкем ителә. Сам факт наличия такого значительного числа правонарушений является результатом недоработки государственных органов и органов местного самоуправления. Узган елда Татарстанда һәр 11-нче кеше ришвачилек белән очраша, коррупция белән җитди көрәш кирәкте җитәкчелек, иң мөһиме көрәшү белән катнашуны бутамаска. Нияз Рахман, Ишат Мөхәммәтов, Яңавасыр каналы. Бүген изге Рамазан айының беренче көне. Бүген төнлә мөселманнар сәхәргә кереп, кичке 8 туларга 10 минутта авыз ачты. Ифтар ашларын Казанда гына да 40-тан артык мәчеттә оештыралар. Аларга теләгән һәр кем килә ала. Ифтар мәчетләрдә көн саен, ә кайберләрендә мөмкинлеккә карап 2-3 көнгә бер тапкыр уздырыла. Башкаларның ярдәм мәчетендә авыз ачу мәҗлесләре ай буе булачак. Рамазан чатырында 1200-ләп кешегә табын әзерлиләр. Хәзер ифтар ашында хәбәрчебез Айзат Шаймарданов та бар. Айзат, нинди мөхиткә кем сөрә мөселманнарның кәефе ничек? Хәйле кешегәр, хәзерге вакытта без ярдәм мәчетендә, менә әле монда тәмамланып гына килә авыз ачу мәҗлесе. Әле хәтта шатырлардан да кешеләр чыгып бетмәде. Шулай да мөселманнар таралырга ашыкмый, чөнки алар әле Рамазан аенда гына укылучы таравих намазын көтеп тора. Әйтергә кирәк, ярдәм мәчетендәге әлеге шатырлар кешеләрне сыйдырышы буенча Татарстанда, Казанда иң зур ифтар ашларын оештыручы шушындай бер мәхәллә булып санала. Хәзерге вакытта мөселманнар иң элек ахшам намазын укыды, аннан соң авыз ачканнан соң инде шатырлар да авыз ачты. Монда татар, төрки ризыклары, бу беренчегә аш, аннан пылау, татлы тәгамнәр, яшелчәләр һәм җиләк җимешләр. Быел ничек үзенчәлекле ни рәвештә узачак ярдәм мәчетендә әлеге ифтар ашлары, без хәзер әлеге мәчетнең имам хатыйбы Илдар хәзрәт Баязитов белән сөйләшәбез. Илдар хәзрәт, менә чыннан да ничек, нинди үзенчәлекләр белән оештырылачак быелгы ифтар ашлары сезнең мәчеттә? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Беренчедән безнең ярдәм мәчетендә 2 чатыр. Беренче чатырда 1000 кеше сыйдыра торган чатыр, икенче чатырда 200 кеше, 1200 кешене көненә ашатабыз. Ифтар мәҗлесләрендә монда безнең күрмәүчеләр, коляскадагы инвалидлар һәм шундый махалла халкы, алар өчен махсус программа оештырылган. Безнең дини һәм милли мәсьәләләр күтәрелә бу ифтарларда. Һәм бу бәйрәм инде бу бәйрәм ай буена сузыла. Шуңа күрә без Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтләр әйтәбез.
Рахмат Хазрат, Ильдар Хазрат. Алигина біз Ильдар Хазрат Байезитов білен сөйлештік, Гердем мешітінің имам хатыбын. Шынанда, халық 19 сағатке яқын аша уйшуден тыйлып тұрса да, аларының кейфлері бүгін бік яқшы едім. Кімді кім енді ураза тұта, мұнан тұш, Гердем мешітінен тұш, Қазандағы әлі тоғын 30 мешітті де ауыз ашарға мүмкін, үйіштірлашақ шынды шаралар, кімді кім ураза тұта, шында рахим етсінлер, мешітінің ішіклері хәр кімге ашық. Айгүл. Рахмет, Ойзат. Ифтар ошында біздің хабаршыбыз Ойзат Шаймарданов шыледі. Элемтесіз хәм интернетсіз Қозаны мағлуметті технологиялар хәм элемті техникумы шығарылыш студентларына бүгін әне шынды тәләпләр қойылды. Олар WorldSkills форматында мобиль робототехника бойынша имтихан тапшыра. Ойлар бұй ішілеген проектларын экспертлар хүкіміне тәқтим еттілер. Оларының тәжірибелерін Қытай, Иран хәм Хинстаннан келген делегация вәкілдері де үйрене. Оқуны тәмамлаушыларға диплом білен бірге әстәмә сертификат та беріләшек. Оның нинди үстінліклері бар? Шылбан Қасымов репортажында. Бұй имтихан беруші егітлерінің диплом үшілері мұндай проектларыны башқару, бек көптірішлік, қам сабырлық тәләбеті. Техникумның шығарылыш студентлары WorldSkills форматындағы имтиханны 2-ші ел рәттәм тапшыра. Найл Фәттәқов өзінің роботын экспертлар қызуына тәқдім ету үшін 2 ай тырышқан. Робот түрлі қаракетлер үшілі, шарны көтәрі. Имтихан 3 күн дәвам итә. Оқушылар үз проектларын ойлар бойы эшләсә дә, биремнәр имтихан көнлегенә билгеле була. Куелган вакыт эчендә ул тимаратын шул таләпләр буенча программалаштыра. Иң мөһиме робот кеше ярдәменнән башка хәрәкәтләнергә тиеш. Бүген Казан техникумы чыгарылышы оқушылары имтихан бирә, әйртәгә биредә WorldSkills буенча төбәк-ара ярышлар башланачак. Биредә җиңгән катнашучы Сахалинда үтәчәк чемпионатка юллама алачак. Ойзат Набиулин 3-ші курстағына оқуына қорамастан WorldSkills ярышларында қатнашу тәжірибесі зур. Татарстан хәм Россия бойынша ұздырылған тібәк арасынауларда алдыңғы орынларын яулы. Бүгін иртәгә башланасы бәйгеге әзірләне. Задание қарбірсіндәрін дейді бұл сауырлық болайынды. Хәм біз роботны түрліше жиіп қарибіз. Қазан тәжірибесін Қытай, Иран хәм Хиндистаннан келген уәкілдерді үйрене. Іш орындарының дұрыс бөлініші, волонтерлар үшенлігі, хәтта иденнің мақсус қатламы да қызықсындыра оларны. Қазан тәжірибесін өзлерінде де қолдануға тілейлер. Мен Қазанда бірінші тапқыр сіздің тәжірибені дүниеда ең яқшылары деп санаймыз. Мұндай түр имтиханларына Қытайда да қолдануға тілейміз. Қазан мағлұмати технологиялар хәм элемтә техникумы шығарылыш студентларына диплом білен бір әттен WorldSkills таныклығы да тапшырылашақ. Әлігі таныклық оларға юғару қойыртына кірірге хәм ішке орнашу үшін істеме мүмкінлік бере. Шылпан Қасымова, Ишат Мұхаммәтов, Яңа ғасыр каналы. Футбол темасына әйләніп қойтабыз. Чемпионат уақытында Қазанға күн сайын диярлік 14 мін кіші келешек. Енді бүгіннен шәһәр туристларына қабыл итерге нықылап әзірләне. Ойынлар барышында транспорт харакаты да өзгерешек, суда езуде де, ұшуда да шекләулер кіртілем. Бүгін тіп ішлер Қазан юлларында барам. Юл түзушілері 2 смены да ішлем. Вақыт санаулы, ә башқарасы қызмет көлемі шоқты. Башқалада іш Қазаны неші қойны. Нияз Рахман юлларын көріп қайтты. Юл салушы Раил Сабиржанов енді 2-ші және жиң сызғанып қызметті. Озған елінің конфедерациялар кубогы алдына тир түксе, бұйыл чемпионатқа шақар юлларын рәтке кіртелер. Күндер сонаулы іштің ең қызу шағыдай қызметкер. Бүгін күнді асфальт жаябыз, тротуарлар шлейбіз, чемпионатқа әзірленеміз енді. Бұл Қазанда юлларын түзіктендіру үшін 5 миллиард сумнан артық ақша бөліне берілген түгелі уақытлары белгілі. Шуңа көрі бірнеше сменада ішлейлер. Әлік участокта қазіргі уақытта барлығы 3 бригада ішлей. Таш, асфальт салалар шулай оқ жеріне тегізділер. Түнгі сменда да шулу қызметлер башқарыла. Футбол бойынша дүния чемпионаты алдына көп объектларға ғана түгел, ә башқа кіру шығу юлларына да ықтибар берілді. Мына Разъезд Восстания урамында көргеніңізше қазіргі уақытта тротуарларды ремонтлар, бұлар шулай ұқ нақыда зор ярыштар алдына толысынша әзір болырға тиеш. Әлбетте башқа төп объектларда шетте қалмай, мәселен Ленин дамбасын толысынша ремонтлау үшін 140 миллион сум ақша бөліне берілген. Іс енді бүгін көзге көрінерлік. Төп объектлардың бірі Ленин транспорт дамбасы, қазір енді автомобиль халакаты үшін толысынша ашық. Екі жақтан да мында машиналар жүре ала. Бары тек бүгінгі уақытта мында уақыт ішлерді ғана башқарасы қалған. Шулардың бірі машина халакатын бөлуші линияларының сызу. Ремонтшылары бара тұрған Оренбург тракты, Петербург құрамы һәм башқаларында да тәулік дауамында техника һәм ішшілер тоқтап тұрмай. Қазан аренаға әлтуші юлларда да түзіктендіру үшілері дауам ете. Біз қазіргі уақытта Сибғат Хаким ұрамында мұнда енді асфальтының бір қаты төшелген, ширатта екіншісі шуынсын әйтерге керек барлық үшілерді мұнда бірінші үйінге қадар түгелдерге тегішілер. Юл түзішілер нәқпіна әлігі уақытқа барлық ремонт үшілерін түгелдерге уақыда бере.
работы до 1 июня. Автобуслар, жемағат транспорты ерешінде де өзгерішілер көтіл әлбетті ойын күнінде түрлі шеклевлер қоралған. Футбол сөйшілер билетларын көрсеті бұшыла ере алашақ. Хоммен Қозанға күн сайын 14 мүн турист келер деп көтілі. Аэропорттан шақырға мақсус электричкалар жіберілешақ. Сухам хава транспортына да шеклевлер барды жетекшілер. На территории Российской Федерации. Чемпионат ұзатырған шақырлар үстінен үшілар бойынша тұйылар көртілі 1 июнен 17 июлге қадар бардик рұқсаты болған ұшқышларына көкке көтеріле алашақ. Қозансу елғасына шығу бойынша да шектеулер бар, ойын күннерінде алар айыруша күшейтілген. Балықшыларға да Қозансу елғасына қормақ салырға ярамы электрселер штрафияны. Қозансу ярышқа енді әзір дейерлік 500 мүн футбол сөйшілеріні Татарстан башқаласы ашық ішіклер білен күті. Нияз Рахман, Марат Саидгараев, Ең Ауасыр каналы. Индиртегі Қозан урамларынан Дүния Кубығы өтешек, үш күнде футбол жанатарларына оны яқыннан көрге, хам фотоға шәргеті мүмкін болашақ. Кубықны қабыл ету тантанасы Башқалабыздың мүнгелік майданында ертегі ауза, дәрежелі трофей Қозан арены хам тасма стадионында да орнаштырылыр деп күтілі. Футбол беремін әзірлік турында Илдар Сафиулин. Футбол бойынша дүния чемпионаты баштанырға әлі бір айға яқын уақыт бар. Әйінде дәрежелі кубок ертегі өк Башқалабызға келіп жетешек. Дүния көлемінде ең ұзатлылардан саналған әлігі кубок Башқалабызда 3 күн бола. Футболға мүкебен жанатарлар аны яқыннан көріп, истәлікке фотоға да чалашақ деген сөз. Дүния чемпионаты кубогын Қозан аренада алып келелер. Нәқ шушы құрылмада халықара ярыш қысаларында 6 ойын ұзашақ. Топ теберге яратушы балалар Дүния кубогын футбол ойнап қаршала. 18 май күнне мында шәһәр көлеміндегі футбол ярышының финал этабы өтешек. Қысқасы мында мауықтырғыш футбол ярышы білен бір реттен Дүния кубогында көрерге мүмкін болашақ. Футболға битараф болмаған кішілер кубокны түземсізлік білен кете. Бұл көпілер үшін ғұмырге біргіне бола тұрған уақиға. Спортны мен бек яратам. Менің іптәшім тренер. Көрерге тілерек бұл кубокны. Мүмкін болса. С удовольствием потрогал его. Смотрел вживую. Это, на нашем столетии больше такого не будет. Он здесь не побывает никогда. Такое событие крупное, масштабное. Ертеге Қозанның мең еллік майданында шын мағынасында зор футбол байрам болашақ. Дүния чемпионаты кубогын жанатарларға һәм Башқалабызға келген қонақларға тәқдим итешекләр. Хәзірге вақытта күргәнебіз шамында зор әзірлік кісілер бара. Илдар Сафиулин, Александр Лабанов, Яңа ғасыр каналы. Тарихқа кіріп қолашақлар футбол бойынша Дүния чемпионатының бірінші ойынында Россия білен Сауд Арабстаны командалары арасында тупларына әгіржінің кадетлар командасы футболшы қызлары беріп тұрашақ. Бүгін спортшылар Қазанға келді, башқалада олар үйренулер ұза. Есізге түсіреміз, әгіржі қызларына мұндай бақыт бүтін Россия конкурсында жеңеш елмая. Бәйгі шартлары бойынша яшөсмірлер футболының олар тұрмышында нендей рөл ойнауын қысқа һәм ұста итіп жазарға тиіш бола. Жюри 10 ішіне сайлай, әсіңгі нәтижелеріне футбол бойынша Россия жиылма командасы ойыншылары жасады. Татарстанда навигация сезонын ашылу білен бірге сулықларының да шисталығын текшіре башладылар. Бүгін экологлар бірінші тапқыр шындай рейдқа шықты. Тіп иқтибар Қозансу елғасына оны табиғат сағында тұрушылар 29 көрсеткіш бойынша текшіре. Футбол бойынша Дүния чемпионаты яқынлашқанда нәтиже қуандырырлық ма? Руслан Хысындинов білішті. Мақсус етме ердемінде бұл экологларының балық тұтулары түгіл әсу анализы алалар. Бүгін ертеден табиғат сағында тұрушылар сулықларының санитар тәләпләрге туры келмеуін ашықлай. Қазіргі уақытта Еділ, Кама, Қозансу һәм Ақ елғалары айрықша зор контрольде. Бүгінгі экологтар 12 орыннан анализ алды. 29 көрсеткіш бойынша суны тексерді. Ксения Артемьева үшін әлігі процедура ят түгіл. Ол қызметташылары білен сулықлардан анализіні дайыми ала. Айрықша су навигациясы ашылға жінтіктеп тексерді. Бүгін Қозансуда һәм Куйбышев сусақлағашында ашырадылар. Орамда температура көтерілген сайын кислородның көлемі өзгеріге. Қалдық суларына ағызу арқасында пішірақ мәдділер ағып келерге мүмкін. Бұл ісе фауны білен флораға зиян кетіре. Шуңа да контроль бик керек дей білгішілер. Течение навигационного периода мы проводим отбор проб. Навигация сезоны ашылғаннан башлап сулықларыны да тексеребіз. Тәтіш, Камы тамағы, Яшыл өзен районларында да болашақпыз. Бүгінгі анализларының қойбірлері енді әзір, ең мұхимы әліге көрсеткішлерден бит қызарлық түгіл. Содержание кислорода да в норме. Судағы кислород санитар нормаларға туысынша тұры келе. Кислород 1 литрға 13,4 миллиграммны тәшкіл етті. Рұқсат етілген шырақ мәдделер бойынша да көрсеткішлер нормада. Қозансудағы гидрохимия, гидробиология һәм токсикология көрсеткішлерінің нәтижелері 5 күннен белгілі болашақ. 21 майдан бастап 16 июльге қадар Қозансуда су анализларын күн сайын алашақлар. Шистылықны дайыми тексеру футбол бойынша Дүния чемпионатына да бәйлі. Руслан Хысындинов, Әмир Залюшев, Яңа ғасыр каналы.
Футбол бойынша дүния чемпионаты қонақларын Қазанда классик музыка әсерлері һәм аларны виртуоз башқару белән дә сөндірмекшілер. Бүгін Татарстанның дәүләт симфоник оркестры җитәкчесе Александр Сладковский чемпионат уақытындағы мәдәни программа әсерләрен чишті. Спортшы арасын Сергей Рахманинов исемендәге Белая сирень 8-нче халықара фестивале бизәячәк. Программада Рахманинов, Лютославский, Шостакович, Мендельсон кебек бөек композиторлар әсерләре. Алар Россияның халық артисты Денис Мацуев, фин пианисты Олли Мустанин, Полина Осетинская, Дмитрий Маслеев интерпретацияларында яңгырайчак. Сладковский чакыруы буенча фестивальда Юрий Башмет, Сесар Альварес, Тимур Зангиев кебек таналган дирижерлар катнаша. Быйыл чемпионат узу сәбәпле программа киңәйтелгән, кунакларны Сәйдәшев концертлар залында 2-нче, 16-нче, 23-нче, 30-нче июнь көннәрендә һәм 7-нче июль кичке сәгать 5-тә көтәләр. Әлеге шундый яңалыклар иде, кыска вакытта рекламадан соң сезне һава торыш турында мәгълүмәт көтә. Ә мин сез белән сау булашам, исән мине яшәгез. Кәрим Тинчурин театры сезне 22-нче һәм 30-нче май көннәрендә «Гомер буе сине көтәм» спектакленең премьерасына чакыра. Актив һәм сәламәт булу бик мөһим. Үз кешегезгә ышанычны саклап калуда сезгә мәҗбүри медицина иминияте полисы буенча диспансеризация үтү ярдәм итәр. Әгәр яшәгез быел эшкә бүленә икән, поликлиникада бушлай тикшеренүләр узыгыз, анализлар бирегез һәм табибтан киңәшләр алыгыз. Диспансеризация авыруны башлангыч чорында ачыклап, аны вакытында дәвалый башлауга этәргеч бирәчәк. Үзегез белән паспорт һәм мәҗбүри медицина иминияте полисын алып барырга онытмагыз. Диспансеризациягә язылыгыз. Сәламәтлегегезне куркыныч астына куймагыз. Барлык сорауларыгыз буенча да үз иминият компаниягезгә мөрәҗәгать итегез. Без төрле, төрле эшләр башкарабыз, төрле җирләрдә яшибез, уй-хыялларыбыз төрле. Әмма безнең барыбызны да Шәһри Казан берләштерә. Шәһри Казан синең өчен, синең турында. Мин язылдым, син дә языл. Газетага язылучыларның белдерү һәм котлаулары бушлай басыла. Nissan дешевле на 21%. Да, если в автоцентре марка. Дарим небывалую скидку на новый Nissan. Сигнализация в подарок. Звоните 4-5-3-1. Отборный премиум. С морской солью. Выбери свои семечки от Мартина. Ты видела, какой Ленка фасад сделала? Имеешь в виду? Фасадные панели, водостоки, дренаж, конфетка. Альтопрофиль. Сделаем идеальный фасад для вашего дома. Добро пожаловать в семью. Спутниковое телевидение от 0 рублей в месяц. Телекарта. Смотри, не переплачивай. Приглашаем в город Уфа на российский нефтегазохимический форум и международную выставку «Газнефтехнологии». С 22 по 25 мая 400 компаний России и стран мира, ведущие эксперты отрасли, ВДНХ «Экспо Уфа». 17 мая. Казань. Дворец спорта. Большой сольный концерт Элвина Грея в свой день рождения. Билеты на кассир.ру. Категория 6+. Спешите видеть! Московский цирк Юрия Никулина с новой программой «Браво». Акробаты, эквилибристы, дрессированные животные. Сәнмесез, эфирда хава торышы. Сыйфатлы һәм арзан аш бүлмәсе телисезме? Данил Майстер моны шуңа ашырыр. Май айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Данил Майстер, Казан, Станиурама 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча, көньяк чыгышта бүгелмә болыт, нагайда болытлы. Температура 24 градус. Төньяк көнчыгышта түбән Кама Актаныш Лабугада сүрән көн көтелә. 24 градус җылы. Төньякта Минзеле, Эгерҗе Менделеевскийда урыны белән яңгыр булу ихтимал. Температура шундый ук 24 градус. Төньяк көнбатышта Орша, Кукмара, Балташта бераз яңгыр көтелә. 24 градуска кадәр җылы булачак. Көньяк көнбатышта Болгар, Бош, Үпрәледә шулай ук болытлы. Температура 25 градус. Үзәктә Чистай, Нурлат, Аксубайда синоптиклар болытлы көн вәгъдә итә. Температура 25 градус җылы. Алда көннәрдә температуралар бераз гына түбәнәйә. Шулай ук яңгыр көтелә. Сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмәт. Тапшыруны Игнашисы Челнокировец җаваплылыгы чикләнгән җәмгыяте. Кировец тракторларына капиталь төзекләндерү хезмәте күрсәтә. К-700, К-701 тракторлары белән аларга запас частьләр җитештереп сата.
На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» – легендарному трактору вторую жизнь. Башкалабыз Казанда булутлы, яум тишимнер булмай. 23 градустан 25 градуска кадар жыла. Күн-якын батыштан урташа тезелекте жел. Атмосфера басыметры күмеш бағанасының 754 метрінде шкелете. Алмаң шауыштырма шадымылығы 57%. Біраз магнит дулқыны болу ықтимал, өзегізіні сауқлағыз. Әлігі сағат кәмінер шулар, сіздің білен тұтудыда мен, Альбин Шығап бұйдым. Алда күніңіз жеңіл, хәм яқшы өтсін, сауқлағыз.